Кешарақ, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Риат Шони, және бүгінгі хабарымызда көретіндеріңіз. Петропавлда демократиялық күштердің солтүстік Қазақстан облыстық коалициясының жиыны өтті. Кездесуде елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлем 21-ші ғасыр бағдарламасымен жер кодексі талқыланды. Аялдамаға өзгелерден бұрын жетпек болып, жарысқа түскен автобус жүкті әйелді соғып кетті. Азаматша оқиға орнында қайтыс болды. Қазақ халқының ұлттық киімдерін заманауи үлгімен ұштастыру және Шыңғысханның кезіндегі сусыз ет асу дәстүрі. Петропавлда алғаш рет неофольклор облыстық байқау өтті. Енді көктемгі дала жұмыстары жайлы бірер ақпар. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасы мамандарының берген мәліметіне сәйкес, ауарайының шуақты күндерін барынша пайдаланған өңір агроқұрылымдары 3 миллион гектарға жуық алқапқа арыздан сіңіріпті. Оның 388 мың гектары майлы дақылдар. Бүгінде олар егіске қарастырылған жердің 72,8%-на дәнді дақылдар сеуіп үлгерген. Алқаптағы бұл жұмыстарды өңір аграрийлері келер аптада толығымен аяқтауды жоспарлап отыр. Сондай-ақ облысымыздың 30 мың гектар жерінде көкөніс отырғызу әлі де жалғасуда. Петропавлда демократиялық күштердің солтүстік Қазақстан облыстық коалициясының кезекті отырысы өтті. Басқосуға жиналғандар елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың әлем 21-ші ғасыр бағдарламасы мен жаңа жер кодексін талқылап өз ойларымен бөлісті. Толығырақ тілшіміздің бейне материалында. Бұл жолы демократиялық күштердің солтүстік Қазақстан облысы коалициясы күн тәртібінде тұрған екі өзекті мәселені талқыға салды. Алғашқысы таяуда елбасының 4-ші антиядролық форумында әлем елдері жетекшілерінің алдында таныстырылған әлем 21-ші ғасыр бағдарламасы жөнінде өрбіді. Саяси аренада сөз сөйлеген президент баршаға атомдық қару-жарақтың зардабын тізіп берген болатын. Бүгінгі жиынға қатысушылар елбасының үндеуі бейбіт өмірге жетелейтін маңызды бастама дейді ұрпақ қазақ мәдени ағарту орталығының төрайымы Гүлбақша Мұсабаева. Расында да біздің өміріміз, біздің саяси тәжірибеміз көрсетіп жатыр. Қару-жарақтан бүгінгі күнде барлық әлемдер бас тарту керек. Соның ең басты үлгісі біздің Қазақстанымыз. 91-ші жылы әлі бізде мемлекет құрылған жоқ тамыз айында. Әлі бізде өзіміздің әскери күштеріміз болған жоқ. Біздің болашағымыз да белгісіз болды. Бірақ біздің президентіміздің батырлық шешімі, батырлық ойы, Семей полигонын жабу қазіргі уақытта күллі әлемге өте жақсы үлгі. Жиында еліміздегі саяси партиялардың жергілікті филиалдарының өкілдері де сөз алып, құжаттың маңыздылығына тоқталып өтті. Бұдан кейін соңғы кездері қоғамда үлкен дау тудырған жер реформасы талқыланды. Осы саладағы өзгерістерді азаматтарға жілік-жілігімен түсіндіріп беру саяси партиялар мен үкіметтік емес ұйым өкілдеріне жүктеліп отыр. Как известно, президент страны своим мораторием приостановил. Өздеріңізге белгілі, президентіміз жер кодексіндегі жаңа өзгерістерге уақытша тоқтатқан болатын. Негізі елімізде игерілмей, қараусыз бос жатқан жайылымдық және егістік жерлер қаншама. Менің ойымша, қай жер телімін алып қарасақ та ол жердің нақты иесі болуы тиіс. Сондықтан да біз бүгінгі отырыста осы мәселені жан-жақты қарастырып, тұшымды ойларымызбен бөліспекпіз. Басқосу соңында демократиялық күштердің жергілікті коалициясының өкілдері жер реформасына қатысты өңір тұрғындарынан келіп түскен ұсыныс-тілектердің бірінде назарсыз қалдырмай облыстық жер комиссиясына жолдайтындықтарын жеткізді. Бақытсыз Оқасов Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Солтүстік қазақстандық Шовк жеке кәсіпкерлігі халық маркасы байқауына қатысады. Манты мен хинкали, тұшпары мен су бүйрек әзірлейтін фабрика бұл сайысқа 300 келіге жуық өнім апармақ. Тілшіміз Әйгерім Мержанова әңгімелесін. Шовк фабрикасының ашылғанына биыл 16 жыл толды. Мұнда тұшпара, манта, суберек және хинкали әзірленеді. Жалпы бұл жерден аталған өнімдердің 300-500 келісіне дейін шығарылады екен. Шынар Сәрсенбекова дәл осындай қалыпта күніне 40-50 келі суберек дайындайды екен. Мұндай жылдамдықпен жұмыс жасауды ол Шовк фабрикасындағы 6 жыл ішінде үйреніп алған. 6 жыл бойы істеп келатырмыз жұмыста. Жұмысым ұнайды. Жалақысы жақсы. Күніне мыңнан асырамыз. Мұндағы тауар вкусняшки маркасымен шығарылады. Оның дәміне жерлестеріміз өз бағасын беріп үлгерді. Мәселен, жыл басынан фабрика 15 миллион теңгенің өнімін дайындаған. Ал бүгін Шовк кәсіпорнының мамандары Астана қаласына халық маркасы байқауына қатысу үшін жол жүрмек. Елордаға олар жартылай мұздатылған тауардың 300 келісін апаруды жоспарлап отыр.
Образовались мы в 2000 году. Біздің фабрикада 20 адам жұмыс жасайды. Мұнда автоматтандырылған құрылғымыз бар. Ал жақында кәсіпорнымызға ветеринар маманын қабылдадық. Ол бізге әкелінетін тауарларды тексереді. Оның ішінде жұмыртқа, картоп, ет те бар. Астанадағы сайысқа барып, бір жетістікпен қайтамыз деген сенімдемін. Іскер Александр Шовк мемлекет тарапынан көрсетілген көмекті де пайдаланған. Өткен жылы ғана ол өз кәсібін кеңейту үшін бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасымен 10 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алды. Енді болашақта фабрика басшылығы өз тауарын еліміздің өзге де облыстарының нарығына шығаруды жоспарлап отыр. Әйгерім Ержанова, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Қазір бізде шағын жарнама, арнадан алыстамаңыздар. Панацея отбасылық медициналық орталықан. Біздің медициналық орталық тек қана кеңес беріп қоймайды, емдейді, ауырмаудың жолын үйретеді, денсаулықты шыңдайды. Қауіпсіздік, жайлылық, бұның барлығы қамтылған. Мұнда әр емделушінің денсаулығына ерекше көңіл бөлінеді. Қызметтер: отбасылық дәрігер, педиатр, терапевт, кардиолог, травматолог, ортопед, маммолог, гинеколог, ультрадыбыстық және лабораториялық диагностика. Біздің мекенжайымыз: Жұмабаев көшесі 190 үй, 7-ші қабат. Телефон нөмірі 501-505. Петропавлда жантүршігерлік оқиға орын алды. Бейсенбі кешкі сағат 6 кезінде Мермен партизан көшелерінің қиылысында қоғамдық көлік жүргізушісі жаяу жүргіншіні соғып кетті. Салдарынан 1994 жылғы Петропавл қаласының тұрғыны оқиға орнында тіл тартпастан мерт болды. Куәгерлердің айтуынша, 20-шы бағытта қатынайтын қоғамдық көлік 4А автобусын қуып жетпек болған. Сол сәтте бағдаршамның жасыл түсіне кетіп бара жатқан қызды соққан. Ресми емес деректерге сай 22 жастағы марқұм аяғы ауыр болған. Бірақ бұл ақпарат 10 күн ішінде сот медициналық сараптама нәтижесі шыққаннан кейін белгілі болады. Ал автобус жүргізушісінің жасы 59-дан. Бұған дейін жолда жүру ережесін бұзбаған, рөлге де сау күйінде отырыпты. Енді оның кінәсі дәлелденсе 5 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. 26 мамыр күні кешкі сағат 6-тан 15 минут кеткенде Мир және Партизанский көше қиылысында автобус жүргізушісі жаяу жүргізушіні қағып кетті. Қазіргі кезде осы бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексі бойынша 345-ші бабын 3-ші бөлімі бойынша қылмыстық іс қозғалып, тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оған орай сараптама жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кедергісіз бизнес. Облыстық әділет департаментінде өңір кәсіпкерлері, статистика мамандары мен студенттердің қатысуымен семинар өтті. Кездесуде дүниежүзілік экономикалық форумның бәсекеге қабілеттігінің жаһандық индексінде Қазақстанның көрсеткішін арттыру жайы талқыланды. Қазір еліміз аталмыш рейтингте 140 мемлекеттің арасында 42-ші орында тұр. Мұнда басты рөлдердің бірін бизнестің қарқынды дамуы болады. Ол үшін Қазақстанда барлық жағдай жасалған. Түрлі үрдістер, мәселен, рұқсат ету құжатын алу оңтайландырылған. Бір ғана әділет департаментінде бүгінде 19 мемлекетті қызмет көрсетіледі. Ол кәсіпкерлерге тіркеу мен қайта тіркеуге арналған түрлі анықтамалар. Енді бұлар бір тәуліктің ішінде беріледі. Ал бұған дейін 10 күн кеткен, жыл басынан 29 мыңға жуық теріскелік бұл қызметтерді пайдаланыпты. Елбасы Қазақстан 2050 стратегиясы атты халыққа жолдауында кәсіпкерлерді жан-жақты қолдау керектігін айтты. Біздің мақсатымыз әлемнің озық дамыған 30 елінің қатарына ену. Әділет министрлігі қазір бизнесті еш кедергісіз дамыту жағында қарқынды жұмыс істеп жатыр. Форте банк акционерлік қоғамы өз клиенттерін қуантуда. Қаржы институты екі бірдей акцияны бастаған. Алғашқысы пластикалық картаны қолданып, сауда жасайтындар үшін болса, келесі пост терминалды пайдаланатындарға. Бүгінде бұл қос шарада жеңіске жеткен жерлестеріміз бар. Толығырақ келесі бейнематериалда. Ұтымды сауда акциясында бүгінгі күнде жеңіске жеткен екі жерлесіміз бар. Соның бірі Бұлбұл Ахмадиқызы. Нәзікжанды Форте банктің пластикалық картасымен жала қалады. Қазір төлемдерді осы картамен жасаймын дейді. Айтуынша жеңіл әрі комиссиясыз. Мен бұл Форте банктің
төлемақы карталарымен бір ай ғана пайдаланып жүрмін. Оған дейін өзі Казкомның 13-14 жылдай несі болғанмын да төлемақы карталарымен пайдаланғам. Ал енді бұл науқан туралы мен ешқандай хабардар болдым. Әрине білген жоқпын. Тек қана айтамыз ғой, біз наличный расчет деп төлемақыны ақшадай төлеген жоқпын. Супермаркеттерде неге автокөлікті жанармаймен құйған кезде сол кездерде ғана мен тек қана пайдаландым. Сатып алған құндарымызға 1%, 5%-дан жанармай құйған кезде қайтадан төлем ақымыз ақшадай түсіп отырды. Сол жағы өте тиімді болды. Кейбір банктарда бар менде карталар, бірақ оларда тек қана бал ретінде жүретінде. Ал бұл жерде енді төлем ақы ақшада жүргесін. Маған өте қызығушылық оянды. Шынымында Forte банктің картасымен төлем жасау ыңғайлы. Оны Квазар сервис серіктесігінің кассир есепшісі Светлана Жуквада растайлады. Өз жұмысында ол Forte банктің POS терминалын пайдаланады. Міне қондырғы арқылы жиі операциялар жасай отыра Светлана Forte банктің арнайы ұсыныс акциясының жеңімпазы атанып отыр. Так как мы сотрудничаем с Forte Bank достаточно активно. Біз Forte Bank-пен өткен жылдың қараша айынан бастап әріптеспіз. Олар әрдайым өздерінің акциялары жайлы хабарлап отырады. Жолым болды, өте қуаныштымын. Негізі аталмыш қаржы институтының POS терминалын пайдалану өте тиімді. Байланыс үзілмейді. Біздің серіктестікте 3 банктің қондырғысы бар, бірақ Forte Bank-тікін жиі пайдаланамыз. Негізі 50 000 теңгені кез келген кассир немесе сауда нүктесінің қызметкері ұтып ала алады. Бастысы Forte банктің POS терминалы болу қажет. Олардың саны қалада 120-ға жуық. Шарт бойынша терминалдан өтетін ақша айналымы кем дегенде 20%-ға арту керек. Жеңімпаздар әр 2 апта сайын белгілі болып отырады. Жүлде қоры 7,5 миллион теңге. Бұл шара тамыздың 31-іне дейін жалғасады. Ал ұтымды сауда акциясының шарттары өзгеше. Отымды сауда акциясында қасушылар төлемді біздің банктың пластикалық карталары арқылы жиі жасап отырса, онда оның жеңіске жету мүмкіндігі ұлғая түседі. Бұл акция 15 маусымға дейін жалғасады. Бұған кез келген адам қатыса алады. Егер де сізде әлі Forte банктің картасы болмаса, біздің кеңсеге келіп рәсімдей аласыз. Сол сәтте автоматты түрде акция қатысушысы атанасыз. Бүгінде Forte банктің ел бойынша 19 филиалы бар. Риашони Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Солтүстік Қазақстанда алғаш рет неофольклор облыстық байқау өтті. Қазақ халқының ұлттық киімдерін заманауи үлгімен ұштастыра білген конструктор, модельерлер үш түрлі киім тігіп әкелді. Ал аспаздар қауымы ерте кезде әзірленген ұлттық тағамдарды даярлапты. Олардың ішінде Шыңғыс ханның кезіндегі сусыз ет асу дәстүрін меңгерген петропавлдық Юрий Дубинин бас жүлдені жеңді. Ал тігіншілер арасында Уәлиханов ауданынан келген Сәуле Шидаят топ жарды. Ұлттық құндылықтарға жеті қос жеңімпаз республикада өңір намысын қорғамақ. Қансоқта шұжық, әсіп, жент. Тізе берсек Қазақта ұлттық тағам көп екен. Оның барлығын бүгін неофольклор байқауына қатысып жатқан солтүстік Қазақстанның әр түкпірінен жиылған аспаздар өз дастархандарына жайғастырған. Комиссия мүшелері әр тағам түрінің дайындалу жолы құрамымен танысуда. Уәлиханов ауданынан келген Роза Құсбекова жайған дастархан ерекше көзге түсті. 20 жыл бойы ас әзірлеп келе жатқан аспаз бүгінгі сайысқа көмекшісі Бақыт Елеусізованы жіберіпті. Олар әзірлеген мына тағам үлпершек деп аталады. Сиырдың жүрегін тіліп ішіне етпен қазы салып әзірлейді. Оны ата-ана сен біздің жүрегіміздесің деген мағынада ұзатқан қызына беріп жібереді екен. Міне көмеш деген бұл да бұрынғы бақташылар далада жүргенде өздеріне тамақ пісіреді ғой. Сол кезде мынау қойдың несі шек қарны соның ішіне салып шек қарындарды нетіп турап, содан кейін жақсы ет салып арасына оның бәрін сыртын неті кішкене сар балшықпен жағып, содан кейін оны жерге көміп, сосын астына от жағып, ақырындап сүйтіп пісіреді. Ұлттық тағамның дайындалу жолдарын өңір жетекшісінің орынбасары Анархан Дүйсенова да сұрап білуде. Әр аспаздың тағам әзірлеуде өз құпиялары бар. Мәселен, петропавлдық аспаз Юрий Дубинин сарбас қойдың етін еш сусыз асқан. Оның айтуынша, қазақтар шөлді жерде көшкенде ұлттық тағамды осы әдіспен әзірлеген екен. Көкөністерді де керуенмен өткен саудагерлерден сатып алған дейді. Ал келесі залда дизайнер шеберлердің сайысы өтіп жатыр. Состоит из юбки и преданного лифа. Голову украшает традиционный головной убор. Бұл Эльвира Мұқашеваның қазақ қызының этникалық образы аталған коллекциясы. Ол қыздың жастық шағында бой жеткен кезде және келіншектік кезеңде киетін үш түрлі көйлек алып келген. Шебер күні-түні көз майын тамызып отырып, заманауи стиль мен ою өрнекті біріктіріп ерекше туынды құрастырған. Үшінші топтамам ол жер ананы баяндайды. Жер қара түсті болса, үстіндегі ақ оюларым жақсылықты, байлықты
меңзегендей болады. Неофольклор облыстық байқауына 11 дизайнер мен 15 аспаз қатысты. Ұлттық өнерді жандандырып жүрген шеберлердің арасынан Уәлиханов ауданынан келген Сәулеш Идаят бас жүлдені жеңіп алды. Жібек пен киізді пайдаланған ол ақ ерке деп аталатын көктемгі коллекцияны ұсынды. Алдарыңызда тұрған үш қазақша киімді мен бір жарым айдай қол жұмыс көбі, сол бір жарым айдай жұмыс жасадым. Енді талмай еңбектенгенді дұрыс бағала, осы нәтижеге жеткізіп жатқанына рахмет. Ал аспаздар ішінен бас жүлдені петропавлдық Юрий Дубинин жеңіп алды. Көпшілік біле бермейтін қазақтың ертедегі тағамдарын даярлап алып келген Уәлихановтық Бақыт Елеусізова мен Роза Құсбекова бірінші орынды қанжығалады. Жеңімпаздар ақшалай сыйлыққа қол жеткізді. Енді республикалық кезеңге дайындалмақ. Ақбөпе Тәңірберген, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Облыстық филармония ұжымы өзінің жазға демалыс алдындағы 51-ші концерттік маусымының шымылдығын жапты. Мұнда жергілікті өнерпаздар бір жыл бойы атқарылған жұмыстарын қорытындылап, халық алдында есеп берді. Сонымен қатар жиын барысында бірқатар әртіс өңір басшысының алғыс хаттарымен марапатталды. Толығырақ тілші материалында. Солтүстік өңірін әнмен күйге бөлеп келе жатқан облыстық филармонияның ұжымы қашанда халық алдында. Бүгінде олар әдеттегідей сахна төрінде көрерменнің ықыласына бөленіп, 51-ші концерттік маусымдарын қорытындылады. Өңіріміздің өнер иелерін облыс әкімінің орынбасары Анархан Дүйсенова да құттықтады. 51 жылдан астам қызмет жасап келеді халықтың мүддесіне. Маусымнан маусымға олардың шығармашылығы биіктеп, әртүрлі жанрлардағы барлық творчестволық биіктері де алынып жатыр. Осы маусымның жабылу салтанаты мен сіздерді бүгін шын жүректен құттықтаймын. Кейін Анархан Дүйсенова филармонияның үш қызметкеріне жыл әртісі 2016 атағы және облыс әкімінің атынан алғыс хаттармен марапаттады. Артист, танцор, ансамбля, туған жер, Жұмажанова Ксения Олеговна. Марапатталғандардың ішінде халықаралық байқаулардың лауреаты Бақыт Ілиясов та бар. Бала кезден ол нағаш атасына ілесіп ән айта бастаған. Бүгінде өнер иесі сахнада опера мен классиканы орындағанды ұнатады екен. Я занимаюсь оперным пением, классикой. Негізі ән айтқанды бала кезден жақсы көремін. Атамды үлгі тұтып өнер саласына қадам бастым. Италия еліне барып тәжірибеден өтіп келдім. Облыстық филармонияда қызмет еткеніме 2 жылдан астам уақыт болды. Біраз концерттерге қатыстым. Өзіме ауыл аймақта аралаған ұнайды. Олар өнерді ерекше бағалайды. Зал әдеттегіде көрерменге лық толы болды. Жергілікті әртістердің өнерін жоғары бағалайтындардың қатарында қала тұрғындары ерлі зайыптылар Ирина Никитина мен Шовкет Бейбутов та бар. Олар мұндай шараларға үнемі бірге келеді екен. Біз жұбайымыз екеуміз филармонияның ұйымдастырған барлық концертіне келеміз. Өзімізге қатты ұнайды. Әсіресе туған жер ансамблі керемет. Негізі біздің өңірдің өнерпаздарының барлығы да талантты. Олардың алдында бас иемін, рахмет. Өнерлері өрге жүзсін. Қашанда көрерменін әнмен күйдің бесігінде тербететін облыстық филармония ұжымы өздерінің көрермендерімен енді қоңыр күзде жүздесетін болады. Айгерім Ержанова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Петропавлдағы Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскери институтында 28 қырғыз баласы білім алуда. Қырғызстаннан келген курсанттар Манас Петропавл бірлестігіне мүше. Болашақ офицерлер ел тәуелсіздігінің 25 жылдығын арнап концерт ұйымдастырды. Қырғыздың ән биі орындалған кеште Ақбөпе Тәңірберген болып қайтты. Қырғызстаным әнін орындап тұрған Қазақстан Республикасы ұлттық ұлан әскери институтының аға сержанты Қалыс Қазбекұлы. Бүгінде өңірдегі жалғыз әскери білім ошағында қырғыз елінен келген 28 жас курсант білім алуда. Олар өз дәстүрлері мен тілдерін насихаттап жүреді. Курсант Ақжол Жембаев та біздің өңірге 2 жыл бұрын келіпті. Бүгін ол жолдастармен қырғыз ұлттық биін билеуде. Қимылдары да, бидің әуені де біздің қара жорғамызға ұқсас. Жас сарбаз қазақ пен қырғыздың дәстүрі де тілі де бір, тек араларын Алатау бөліп тұр дейді. Біздің алфавитте 36 таңба бар, қазақ халқына 42 таңба. Сол біз қазақ тілінде 9 әріп, бізде қырғыз халқында жоқ. Сабақта орысша оқимыз, сабақта оп, ротаға барғанда өзің қырғыз ене тілімізді ұмытмаймыз. Оқуын аяқтап өткеннен алласа, өзім Қырғызстанға барып жұмысым болан таймын деген үміттемін. Қырғыз елінен келген жас курсанттар бүгінгі шараны Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 25 жылдығына арнаған. Бүгінде өңірде 500-ге жуық қырғыз ағайындар мекен етеді. Болашақ офицерлер де оған мүше. Қырғыз менен қазақтың біз бір туған ел деп айтып келеміз. Постоянно мында еш жасыратын ісіміз жоқ. Қырғыз менен қазақтың обычайлары, пашты,
99% бирде десек эч жаңылышпайм, потому что кыргыздарда бар, беспанда болсо казактарда тоже бар, кыргыздарда бар, обычай казактарда тоже. Биздин бийлер тоже окшойт. Курсанттардын бири кезинде кыргыз жыршылары таңды таңга жалгап айткан әйгиле Манаш жырынан үзүндү орундады. Акбөпе Таңырберген, Казбек Аркпаев, муниципалдык телеарна. Петропавлда теңіз жиһангездер атты көрме ашылды. Онда жергілікті шеберлердің қолынан шыққан 20-ға жуық кемелгілер қойылған. Он саусаннан балтаңбан авторлар өз туындыларын ағаштан, шыны, пластиктен және темір бөлшектерінен жасапты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Юрий Романов өзінің алғашқы қайығын мектепте 5-ші сыныпта оқып жүргенде қағаздан жасапты. Кейін өнер иесі шыны пластикте мынандай тамаша туындыларды құрастыруды үйренген. Көрмедегі автордың Бородина, Аскальд туындылары сонау 17-ші ғасырдағы соғыс кемелердің айна қатесіз көшірмесі болып табылады. Алайда олардан бұл қолөнер бұйымдары 200 есеге кішкентай. Надо знать механику. Кемелерді дұрыс құрастырған жөн. Егер де жұмыстың бір жерінде қате кетсе, туынды сапасы жағынан нашар болып шығады. Мен өзім бір жұмысқа 2-3 жылға дейін уақыт жіберемін. Өзімнің сүйікті ісімнен ешқашан ерінген емеспін. Болашақта тағы тамаша еңбектер жасаймын. Ал мына бұрышта Юрий Романовтың радио арқылы басқарылатын еңбектері қойылған. Бір қызығы, бұл туындыларды оталдырып суға жіберсе, олар 500 метрге дейін жүзе алады екен. Қарапайым пластиктен жасалған кемелер мен автор әуесқой шеберлердің арасында өтетін түрлі жарыстарға қатысуды әдетке айналдырған. Көрмеге қас қатар қойылған кеме көшірмелерін тамашалай келе, олардың бір асқан шеберлікпен жасалғандығына көз жеткізуге болады. Мәселен, мына туындының құрылысы кез келген адамның назарын өзіне аудартады. Қолөнер жұмысын жасағанда автор ағашты да, темір бөлшектерін және пластинаны да пайдаланған екен. Көрмедегі кемелер барлық адамдар үшін қызық. Әсіресе бұл қолөнер бұйымдары кішкентай балғындарға ұнауда. Маған осы кемелер өте ұнады. Олар суда жүзе алады деп ойлаймын. Оларды адамдар әдемі істеген екен. Мне понравилась эта выставка. Маған көрмедегі кемелер қатты ұнады. Олар өте әдемі жасалған. Петропавлда теңіз жиһангездері атты көрме жаз айы бойы жұмыс істейді. Байболат Құлтанов, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна. Петропавлда солтүстік Қазақстан облысы әкімінің кубогы үшін президенті көпсайыстан турнир бастау алды. Жарысқа өңіріміздің құқық қорғау саласында қызмет атқаратын 70-тен аса маман қатысуда. Екі күнге созылатын сайыста тәртіп сақшылары жеңіл атлетика, тапанша атудан және ұзындыққа секіруден бақ сынайды. Әріптесім Байболат Құлтанов жалғастырсын. Петропавлда солтүстік Қазақстан облысы әкімінің кубогы үшін президенті көпсайыстан турнир алғаш рет өтіп отыр. Сайысқа өңіріміздің күш құрылымдарынан жасақталған 18 құрама қатысуда. Әр команда сапында 4 полицейден бар. Бұл жарыста солтүстік Қазақстан облысы күш құрылымдары арасында өткізіп жатыр. Былай айтқанда 13 аудандық ішкі істер бөлімдер және төтенше жағдай министрлігінің күш құрылымдары. Осындай жарыстар қызметкерлердің денсаулығын күшейту, олардың жұмысқа деген қабілеттерін көтеру үшін жүргізіліп отырады. Сайыстың бірінші кезеңінде құқық қорғаушылар Макаров тапаншасынан нысанға атып дәлдіктерін сынады. Құралайды көзге тыққан мергендерге 8 оқтан берілді. Олардың үшеуі дайындыққа, ал бесеуі опай жинауға арналған. Полицейлер тұрған жерден нысанға дейін 25 метр. Дегенмен де құқық қорғау саласында 10 жыл қызмет атқаратын Әсет Жанғазин үшін мұндай қашықтықтан оқ ату түкте емес. Білікті маман сайыста жеңіске жетеріне сенімді. Жарысқа келіп тұрмын енді. Ақайын ішкі істер бөлімінен осы жарысқа көптен көп енді дайындалдық. Біз енді жұмасына 2 рет болып тұрады. Соныменен бүгін енді Петропавлға келіп тұрмыз. Осы жарысқа қазір өзім пистолеттен атайым деп тұрмын. Сол үміттімін енді, что көп ұпай алатынымды. Петропавлда турнир 2 күн бойы өтеді. Сайыстың келесі кезеңінде құқық қорғаушылар жеңіл атлетикадан және бір орында тұрып ұзындыққа секіруден күш сынасады. Жарыс жеңімпаздары доданың басты жүлдесі облыс әкімінің кубогына ие болмақ. Байболат Құлтанов, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Бүгінгі етеріміз осы. Келер тәулік жағымды жаңалықтар келсін. Амандықпен жүздескенше. Ауа райының демеушісі Али Баба кафесі.
Сенбі мамырдың 28-ін арналған ауа райы мәліметі. Түнде ауа температурасы плюс 21, плюс 23, күндіз плюс 26, плюс 28 градус болады. Күн ашық. Батыстан соққан желдің екпіні секундына 3 метрге дейін жетеді. Кафе «Алибаба» открывает свои двери для петропавловцев. Истинные профессионалы, приглашенные из самого сердца Турции, приготовят для вас уникальные блюда на мангале и гриле, а привычную пиццу, фастфуд и суши сделают еще более аппетитными. Гостей ждут большие порции, демократичные цены и вежливый персонал, а для маленьких посетителей детская игровая зона, сюрпризы и специальное меню. Кафе работает круглосуточно, а блюда от профессионального повара можно заказать на дом абсолютно бесплатно. Наш адрес: улица Мира, 201, телефоны для справок 32 10 33 и 32 10 34.